Сонымен ары қарап жалғастырамыз. Енді келесі деректердің түрлері бұл бізде коллекциялар. Бұл коллекциялар үлкен үш топқа бөлінеді. Sequences, яғни реттелген элементтер, sets, жиындар және mappings. Бұл отображение, яғни басқа сөздіктер. Қараңыздар. Мысал sequence-ті алып қарайық, яғни реттелген элементтерді алып қарайық. Бұлардың өзін былай екі топқа бөліп қарастыруға болады: өзгертілген, өзгеретіндер және өзгертілмейтіндер. Ya, list. Өзгеретінде list жатады. Яғни бұл list деген сөз басқа кезде тізімдер. Және өзгермейтін түрлерге tuples жатады. Картеж деп атаймыз, tuples. Және екіншісі strings, строка, жолдар. Сонымен тағы да эксперимент жасап көрейік. Қараңыздар. List деген бізде массив түрінде жазылады. Бұны құру үшін мынандай идентификатормен, то есть мынандай таңбалармен жүзеге асады. Мысалы, қазір осылай құрастырсақ, на самом деле объект құрылды. Объект құрылды. Және бұның типі, байқасаңыздар, бұның типі бізге лист екенін көрсетіп тұр интерпретатор. Және бұны әрине сақтау үшін былай істеуге де болады. Мысалы, давайте L деп сақтай берейік. Я, мысалы, лист. Және бұған қосымша элементтер қосуға болады. Давайте екінші бір L1 деп сақтап көрейік. Бұған мысалы басқа бір элементтерді беруге болады. Тексеріп көрейік. Мысалы L1. L просто бос тізім болып саналады. L1 бұл бірнеше элементтен тұратын тізім болып саналады. Және бұл элементтерді біз әртүрлі типті элементтерді қоя беруге болады. Мысалы бүтін сандарды қоюға болады. Бөлшек сандарды қоюға болады, араластырып. Яғни бұның массивтен аздап айырмашылығы бар. Массивтен айырмашылығы бар. Ал массивтен кеңейтілген түрі, дамытылған түрі. Себебі бұл көлемі динамикалық түрде өзгертіліп отырады. Және әртүрлі типтерді элементтер қабылдай береді. Тағы да тексеріп көрейік. Type L2 бұл не екен? Бұл list объектісі екенін көрсетеді. Сонымен бұл лист объектісі. Енді келесі. Tuples. Tuples деген кез келген, бұл да листқа өте ұқсайды. Және бұның айырмашылығы листтан өзгертілмеген. Және өзгертілмеген, өзгерген дегенді біз кейін тағы тоқталамыз. Объект құрған кезде өзгермейтін объекттер сол өзгермей сақталады. Кез келген амалдар жасасақ та ол өзгермейді. Мүмкін басқа объект құрылуы мүмкін, бірақ сол алдыңғы құрылған оригинал объект сол өзгермей қалады. Ал өзгеретін объектілер деген сөз, олар жұмыс барысында өзгеріске ұшырап отырады. Мысал ретінде қарап өтейік, жаңа L2-ні қарайық. L2. L2 қазір бізде мынандай элементтерден тұрады. Енді мен қазір бір элемент қосатын болсам, append деген метод арқылы жүзеге асып, давайте біз 15 деп көрейін. Және L2-ні экранға шығарып көрсек, 15 элемент қосылды. Мына объект өзгеріп кетті. Енді өзгермейтін түрі бұл tuple элементі. Бұл элементті құру үшін мынандай тік жақша қолданылады. Обычно болмаса былай істеуге де болады. Бір элементті үтір қойып құрсаңдар да бұл бізде tuple болып саналады. Тексеріп көрейік мына. Type. Integer. Бұл жерде былай істейікші, болмаса tuple деп көрейік, болмаса просто былай. Енді type-ын тексеріп көрейік. Type-ын не tuple міне. Себебі мені жақша қойға салған кезде ол оны бүтін сан деп қабылдап тұр ғой, жақшаны пайдаланып. Бұл tuple элементі. Енді tuple деп орыс тілінде кортеж деп атайды. Яғни бұлар листке өте ұқсас, айырмашылығы бұл листтен өзгермейтіндігінде. Яғни оны қалай түсінуге болады? Яғни біз енді элемент құрсақ, давайте мен t1 деген элемент құрайын. И бұл жерде тізімнен тұрады. Мысалы, мынандай элементтерден тұрады. Ол да мүмкін әртүрлі типті элементтер қабылдай береді. Әртүрлі типті элементтер қабылдай береді. Мысалы, t1 деген құрды. Типін тексеріп көрейік.
1. Бұл тапыл элементі. Бірақ енді бұл t1-ді біз өзгеріс жасай алмаймыз. Қараңыздар, басқа артық метод жоқ. Онда өзгеретін жаңа append деген басқа элементтер қосамаймыз. t1-ге енді басқа элементті біз қосамаймыз. Возможно, біз былай істеуі мүмкін біз басқа бір элементтерді қосу мүмкінбіз. Бірақ ол t1-ді өзгертпейді. Ол жаңадан объект құрылады. Оны мысалы t2 деп сақтап қояйық. Мысалы t2 деп сақтасақ, жаңа объект құрылды. Бірақ t1 өзі өзгерген жоқ. Себебі бұл өзгермейтін типтердің қатарына жатады. Яғни өзгермейтін деген осы мағынада түсінген шығарсыздар. Келесін көрейік. Келесі бізде жолдар, строка. Яғни строка бұл өте жиі қолданылатын элемент. Оны анықтаудың жолы, жаңа Python-да айттық қой біз, duck-type-ын, яғни утиннің типизация. Бұл жерде белгілі бір таңбалар арқылы объектінің түрін анықтайды. Енді строканы анықтаудың жолы бұл мынандай таңба. Кавычка қоюға болады, немесе тырнақша қоюға болады. Ешқандай айырмашылық жоқ. То есть тырнақшаны қолдануға болады, немесе жай кавычканы қолдануға болады. Мысалы былай істеп көрейік. Жай тексеріп көрейік, мынаның типі қандай екен. Строка құрылды. Жай былай жасасақ та бізде строка элементі, string элементі құрылады. Жолдық объект құрылады деген сөз. Қараңыздар, ешқандай айырмашылық жоқ. Немесе белгілі бір нәрсені сақтап қоюға болады, иә? Type s. Строка элементі құрылды, string. Давайте s1 деп басқа бір элемент құрып көрейік. Мысалы, hello. Десек, бұл сәлем. Давайте былай істеп көрейін. Сәлем. Сәлем. Тіпті біз үшінші жолмен құруға да болады. Мынаны үш кавычкамен құруға да болады. Бұны көбінесе мына документацияда қолданады. Как комментарийдің, яғни бірнеше қатарға созылған комментарийдің алмастыру үшін де қолданылады. Иә? Иә? Welcome. Welcome. Мына жол. Орындап көрейік. Давайте. S1 бізде маған тен. Байқасаңдар, REPL-да мен просто айнымалының өзін жаза салсам, ол не істеп тұр? Экранға шығарып тұр. Себебі REPL-да естеріңізде болса, print деген, яғни біздің командамызды оқиды, объектімізді оқиды, оны орындайды және оны print экранға шығарады. Автоматты түрде экранға шығарып отырады. Ана самом деле, егер біз кейінірек мәтіндік редакторда жұмыс жасаған кезде, ол міндетті түрде print арқылы шығаруымыз керек. Print деген функция, бұл экранға шығаратын функция. Так, S1-ді шығарып көрсек, байқасаңыздар, не айырмашылық бар? Байқасаңыздар, мына жерде не жоқ, кавычка көрсетілмей шығарып тұр. Бұл все-таки бір айырмашылық бар. Бұны кейін тоқталамын. STR және REPR деген екі түрлі шығаруға болады объектілерді. Оған кейін тоқталамыз. Давайте S2-ні көрейік. Және print S2 деп көрейік. Мысалы, S3-ті көрейік. Және print S3-ті көрейік. Байқасаңыздар, мұның ешқандай айырмашылық жоқ. Яғни бір объектіні құрудың үш жолы. Яғни үш түрлі таңба арқылы құруға болады екен. Кавычка арқылы, тырнақша арқылы, және үш тырнақша арқылы құруға болады. Немесе үш кавычка арқылы пайдалануға болады. Енді бұның тағы түрлері бар. R строка деген түрлері бар. F строка деген түрлері бар. Unicode строка деген түрлері бар. Ондай түрлер кейінірек тағы строкаға қайтып келген кезде танысамыз. Бұл енді жолдық объектілердің түрлері. Давайте салыстырайық. S1 мен S2-нің бір-біріне айырмашылығы бар ма? Бәрде STR түрі жатады екен. S2-де. Және S3-те. Бұдан қандай қорытындыға келуге болады? Бұдан қорытындыға келетініміз жолдық объектіні құрудың үш түрлі таңбамен жасай беруге болатынын көрсетеді. Так, сонымен үзіліс жариялап тұрамын. Видеомыздың жалғасы болады.